Аты жөнім Қонысова Айгерім. Осы Түркістан қаласында тұрамын. Өзім жұмыс жасамаймын, үйде отырған анамын, төрт баланың анасымын. Күйеуім дом-интернатта санитар болып жұмыс істейді. Балам аты жөні Бақтиярұлы Алинур. Былтыр уже мен балам үш айдан бастап ауырды. Іші өтті, салмақ қоспадық. Мен балам нервіне, сосын анандай жан-жағына қарауды білмейтін тұғын. Біз екі аяғымызды екі жаққа жіберіп қойып жата беретін тұғымыз. Іші өтеді, тез-тез ауырып қала береді. Біздің диагнозымыз ДСП деп берді. Аяқтарын бәрін жиырылуы барды. Сөйлеуі бәрі. Біз ең алғаш осы қамқорлық оңалты орталығына келгеннен бастап, бірінші келіп, ем алып, уже екінші келген кезде біз отыра бастадық. Жайлап, одан кейін уже үшінші, төртінші келе-келе стол жағалап, уже жайлап, не қылдық та. Одан кейін барып, 5-6 айдан бастап, ары қарай уже жүре бастадық, жаймен. Бір жас үш ай дегенде отырдық, жүрдік. Бұл жерге келген кезде біз алаңсыз арық салмақ қоспай 7 кило салмақпен келгенбіз. Постепенно келе-келе жақсара бастады. Ерекше ата-аналар барына айта кететінім, шаршамаңыздар деймін, бала үшін, ананың барлығы бала үшін жүр ғой. Әйтеуір әр ата-ана баласының жаңағы балдардан кем қалмауын не алады, сол үшін алға қарай ұмтылу керек деп ойлаймын. Мақсатымыз осы оңалту орталығына келіп, жаңағы массаждарын, нелерін, ем шараларын алып, Құдай қаласа жақсы болып кетеді деген ойдамын. Арман мақсатымыз мектепке барам дегенше өз аяғымен жүріп, Құдай қаласа жүрді ғой енді осы оңалту орталығынан. Бірақ жаңағы сөйлеуді уже кішкене адамдар тануын, ақыл ойы жақсы болса, мен алғысымды осы оңалту орталыққа айтқым келеді. Рахметім шексіз.